Оларның ипи сүт оларға да оқшалары юқ. Промсталь конструкция заводы ішілеріне қызмет хақын түләмей. Қонлы бәйрем, 30 яшлы қотын қыз інісін өтіруді шекленілі. Рамазан айы дәвам ете. Мен бүгін 100 кішіге әзірледі. Шенгәлші мәшетінде күнді ифтар мәжлісі ұза. НТР каналында яңалықлар программысы студияда Рустам Асадуллин. Хәйірлі кеш. Промсталь конструкция заводы хезмәткәрләре шоң суға. Оларға апрель ойыннан бирле эш хақын түләмейләр. Хәзер түбән камалыларының күпшелеге бурышқа батты. Чөнки эшчеләрнең ипотека һәм кредит өчен түләргә акчалары юк. Забастовкага чыккан шәһәрдәшләр белән безнең төшерү төркеме очрашып, әлеге проблеманы хәл итәргә тырышты. Промсталь конструкция заводы үз ішін тоқтатты, чөнки хезмәткәрләр забастовкага чыкты. Ишында ки оларга апрель ойынан бирле эш хакын түләмиләр. Альбина тиздән Болотова хатын-кызга хаман декрет акчасын бирә алмыйлар. Бер айдан соң уже миңа уже турга кирәк, пеленкада ала алмыйм, операцияга ятарга кирәк, операция өчен түләргә кирәк, балага бер-бер дә ала алмыйм, акча юк. Эшчеләр аптырап предприятие җитәкчеләренә хәтта коллектив хатта яздылар. Башта аларга хезмәт хакын иртәгә күчерәбез дигән вәгъдә бирсәләр, соңыннан гомумән эшчеләрдән качып йөрделәр. На данный момент я не знаю, там три руководителя. Хәзерге вакытта анда 2 җитәкче, аңлап булмый, кем директор, кем аның урынбасары ди эшче. Түбән камаларның күпшелеге бурышка батты. Ипи аларга һәм ипотека, кредит өчен түләргә акчалары юк. Хәзер акчасыз 150-гә якын кеше утыра. Безнең төшерү төркеме әлеге проблеманың сәбәпләрен ачыкларга тырышты. Здравствуйте. А можно нам к директору? Нет, нельзя. А почему? Потому что нельзя. Кызганычка каршы предприятиенең директоры белән элемтәгә чыгып булмады. Аның сәркәтибе белдергәнче ул утырышта. Тик хезмәткәрләр үз хокуклары өчен көрәшергә тели. Иртәгә алар прокуратурага мөрәҗәгать итәчәк. Альбина Вәлиева, Ойгыл Яблонская, Рафаэль Рәкипов, НТР Яңалыклары. Түбән Камада яшәүче 30 яшьлек хатын-кыз энесен үтерүдә шикләнеле. Фаҗиха Төзүчеләр проспектындагы 50-нче йортында булган. Эш материаллары буенча 22 июньнән 23-сенә каршы төндә апалы энеле бергәләп спиртлы эчемлекләр эчкәннән соң ызгыша башладылар. Нәтиҗәдә хатын-кыз туганының күкрәк читлегенә һәм җилкәсенә пышак кадый. Алган җәрәхәтләрдән 27 яшьлек Ират шунда ук җан бирә. Хәзерге вакытта Түбән Камала сак астында. Дәлилләрне җыю һәм ныгытуга юнәлтелгән тикшерү бара. Юл йөрү кагыйдәләрен бузып хастаханәгә озатылды. Камы кунакханәсе тукталышында юл фаҗихасы теркәлде. 14-нче модельле машина руле артына утырган йөртүче җәяүлеләр өчен каралмаган урыныннан юл аша чыккан 28 яшьлек хатын-кызны бәрдерде. Зыян күрүче төрле дәрәҗәдәге тән җәрәхәтләре белән хастаханәгә озатылды. Бүгін шығарылыш оқушылары үшін шатлықлы да шулық вақытта мұңсу күн. Шатлықлы, шүнке олар зор тұрмышқа аяқ басалар. Мұңсу 11 ел бойы оралашқан сыныфташылары оқушылары білен айрылалар. Бұ оқу елінде 11-ші сыныфны 1200-ге яқын Түбән Камалы тәмамлады. Шуларының 98-і алтын медаль иесі. Бүгін шығарылыш сыйныф оқушыларын шәһәр башлығы Айдар Мечин құтлады. Шығарылыш кешесі матур традиция бойынша халық ижаты йұрты қаршында ұзды. Тантанада оқушыларының әти әнелері, дуслары да қатнашты. Қайдағына білен алсағыз да, ниндегіне оңышларға, дәрежелерге ерешсәгіз де, Түбән Камабызны, оқыған йұртығызны, дусларығызны, сізні тәрбиелеп өстерген әти әнелерігізні, оқытушыларығызны, алар алдында борышлы һәм жауаплы икәнегізні ұнытмағыз. Кояш чыкканнан алып байыганчы күн дәвамында авызга бер йотым су ризык алмыйча ураза туту саваплы гамәл. Ифтарда катнашу шулай ук игелекле эшләрдән санала. Шәңгәлче авылында урнашкан мәчеттә авыз ачу кичләре көн саен үткәрелә. Шуларның берсендә безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Жәйгі жылы кеште барлық урамнардан бейремше кейінген кішілер иман йұрты табауғылы. Күн сән Шәңгәлші оулы мешітіне 100-ден артық мүсілмен қардашлар жиылан. Ораларында яшлерінің көп болуы ойыр ұшы сүйіндіре, пішікшілер оғыз ашырға күлішлеріні сын екметлер білен қоршы олыр ғазірләне. Мұна бүгін 100 кіші ғазірләді кеше, 150-ден қолды қошты.
Мәжлесіне ол мұласы Илфат Нәжмеддинов ашты. Оның мұңлы, әхәңілі тауышы білен ұқылған дұғалар кешені тоғында емләндіріп жіберді. Мәшулай күндізілерін ораза тұтып, кешілерін жәмәғат білен ифтарлар, ифтар ашылар өткеріп, мәшулай өткеріп, зейінді тәрәвих намазлары ұқып, ғадаттәгіше. Бұйылғы сайылда да мұна бірінші күнінен башлап, біздің енді мәшіт янашасындағы ифтар йұртында ифтар ашылар өткері қардашылары біз. Табын мәшіт янашасындағы ифтар йұртында күйленді. Ісіде ризықсы, сусыз тұрғаннан саң бір йұтым суда бей қадірлі болады мұсылманнар. Мұхаммәд пейғамбар әйткенше, ораза тұтушы екі тапқыр шатлық кешіре. Біріншісі ифтарда, екіншісі Аллах қоршында жауап тұтқанда. Шәңгәлші мұсылманнарының бірінші шатлығы тұрмышқа енді ашты. Әлбина Вәлиева, Фенис Кадыров, НТР Яңалықтары. Ямаш ауылында аулақ үй, аулақ шай деген кеше ұзды. Нұрлатта Уяф Шуваш бейремінің әзірлік бары. Татарстанда хәм шеттелерді ғұмыр өтеші милеттешілі тұрмышында тағы нинди вақиғалар болды. Сіздің иқтибарызға Татар Дүниясы рубрикасын тәқдим етеміз. Балық бестесі районның Ямаш ауылында Олақ үй, Олақ шей исімлі кеше гүрлеп ұзды. Опалар, әбилер, келенлер мотор яулықларын ябып құл үшлеріне кіршті. Қойсы үйін ұйық баш, икіншісі шел, қой бірлері момықтан шарық бейлеп отырды. Кеше үйдегі кібік атмосферада тобын ортында дауым етті. 27 июнде Нұрлатта Уяф 9-шы бүтін Россия Шуаш милли мәдениеті бейремі ұзашақ. Бұл күнне мейданда традицион ұстақылар көргізмәлері үшлейшек. Ер-егітлер Билбау күрешінде, қызлар ісе гүзелікті Шуаш шебері есімі үшін күрешешек. Бейрем ертеңгі 9-да аэропорт мейданында башланышақ. Татарстанда Идел бойында Холғар 40 күннәрі деген мақсус инновацион технология күргәзме өз ішін башлап жіберді. Оны үйіштіру тәқдемі білен Германияның ауыл құжалығы білгішлері шықты. Әлгі шараның мақсаты тәжірибе білен ұртақлашу холыққа заманша техника тәқдем ету, әм түрлі мәсілілеріні хәл етінің инновацион юларын үзілеу. Сарман районының Зур Нүркей мәдениет йортында «Біргеләп жырлыйбыз» деген караоке кеше өткерілді. Түрлі мультфильмнардан алынған жырларына башқару балаларға бик ұшады. Жырларына олар ойырым-ойырымды біргеләшіпті башқардылар. Бүгін оразаның 9-шы күні, 26 июнде құяш 2 сағат 59 минутқа шыға. Демек, сахарны 2 сағат алдан тәмамларға керек. Ауыз ашу, яғни ифтар, 20 сағат 32 минутқа тұры келе. Тұтқан оразаларыңыз, оқыған дұғаларыңыз қабыл болсын деген тілектер білен мен Рустам Масадуллин сіздің білен келесі ұшырашуларға қадар саулашам. Есен емен болыңыз. Татарстан синоптиклары форызлауынша ертеге 26 июн күнні Түбән Камыда Алмашын үшен болатылы хауа тұрышы сақылана. Күндіз температура 24-27, түнде 22 градусқа қадар жылы болашақ. Атмосфера басымы түркіміш бағанасының 746 мм тәшкелейді. Хауаның шығыш тұрмай шатымлағы 67%. Жел түн яқтан секундына 2-3 метр тезлікті.